Демек, сондай Алла Тағаланың әулие құлдары бар, сондай әулие құлдар олар. Кімдер екен олар? Алла Тағала өзімен сипаттап отыр. Әлләзина аману ва кану йаттақун. Аллаға иман келтірген, сенген, шынайы сенгендер және ваяттақу ва кану йаттақун тақуа болғандар. Иә, біз әлхамдулилла мұсылманбыз, мұсылманбыз деп айтамыз ғой, бірақ тақуалық деген мәселеге келген кезде не істеп қаламыз? Кішкене әлсіреп қаламыз. Тақуалықтың жаңа артамасын айттым сіздерге. Қолынан келгенше, Құдайдың қанша парызы болса, сонша парызды орындауға тырысу керек қолдан келгенше. Парыз талқыланбайды, орындау керек, бітті. Орамал тағу керек пе? Тағу керек, бітті, болды. Намаз оқу керек пе? Намаз оқу керек, болды, талқыланбайды. Арақ ішпеу керек пе? Тастауың керек, бітті, болды. Міне, сол кезде шынайы мұсылман боласың. Шынайы сол кезде тақуа боласың. Шынайы сол кезде әулие боласың. Мінекей, мен соны айтқым келіп тұр. Сонда сен нағыз Алланың әулие құлы боласың сол кезде. Көрдіңіз бе? Демек, біз ойлап жүрген тек қана әулие аспанға ұшатын, кілемнің үстіне отыратын адам емес, Алладан шын қорқатын, Құдайдың бұйрығын орындап жүрген, қолынан келген мінекесі. Осы адамға не істейміз біз? Әулие деп айтады екенбіз ардақты ағай. Көрдіңіздер ма? Демек, мына отырған кез келген әрқайсыңыз әулие бола аласыздар. Шынайы әулие бола аласыздар. Иә, кезіндегі Шәкәрім, Мәшһүр Сүп Көпейұлы, Абайлар біздің, Ахмет Яссауи, Ахмет Жүгінекей, Баласағұни, Сығынақи сияқты атақты ғалымдарымыз әулие болды олар. Біз неге оларға әулие деп кеттік? Себебі олар сол осы жолды ұстанды ғой, көрдіңіз ба? Олар мұсылман болды, шынайы мұсылман болды. Олар тақуа болды. Нәпсін тәрбиелей білді олар, көрдіңіз ба? Дана болды. Кітап жазды, еңбек етті, шәкірт тәрбиеледі. Алла жолында қызмет жасап кетті, көрдіңіз. Біз сол үшін оларға не істейміз? Әулие, әулие дейміз, көрдіңіз ба? Негізінде олар бір кілемнің үстіне отырып аспанға ұшқан жоқ. Олар тақуа болды да, көрдіңіз ба? Міне, мына Құдай Тағала айтып отқан сипатын естеді олар, сақтай білді да. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Сонда иман келтіргендер, олар тақва болғандар, олар кімдер деп айттық жаңа? Аллаға иман келтірген және тақва бола білгендер. Оларға дүние тіршілігінде де, ақыретте де қуаныш бар дейді Алла Тағала. Қараңыз. Ардақты ағайын, бақыт деген не, бақыт деген не деген сұрақты көп естейміз ғой. Бақыт деген осы. Бақыт деген сенің жүрегіңдегі иманың, бақыт деген сенің Құдайдың айтқан істеп жүрсең, бұл жұтпай қолынан келгенше орындап жүрген болсаң, намазыңды оқып жүрген болсаң, бақыт деген осы бірінші кезекте. Одан кейін бар бала-шағаң, әйелің, ата-анаң, соның бәрін қоса бер. Бірақ жүректе иман болмаса, иман бол тұр, мұсылман мен мұсылманмын деп айта тұрып, бірақ Алланың әмірін орындамай жүрсең, күнә істеп жүрген болсаң, харам істеп жүрген болсаң, сен өзіңді толық бақытты деп айта алмайсың. Деді, ахиретте де не бар, қуаныш бар. Алла субхана ва тааля ондай адамдарға мына дүниеде де бақытты беріп қояды да. Осы дүниеде де жүрегінің тыныштығын беріп қояды ардақтай. Ол үшін екі ақ нәрсе керек. Біріншісі, альхамдулилла бізде бар сол иман келтірдік, Аллаға сенеміз. Бір кемшілік бар тек қана ол жерде. Аллаға сенеміз деймін де, бірақ сол ілімді алмаймыз. Аллаға сену иман келтірдім бітті ме? Жоқ. Аллаға иман қалай болады? Оны үйретуім керек, үйренуім керек оны. Оны үйренбесеңіз кейде қателесіп кетеміз. Адасып та кетуіміз мүмкін де. Сол үшін айтып жатырмын, ілім алыңыз, ілім алыңыздар деп жаңа. Көрдіңіз ба? Аллаға иман, періштеге иман, кітаптарға иман, ахирет күні иман, тағдырға иман деген мәселелер бар ғой. Осыны ұстаздарға келіп ілім алмасаңыз көп нәрсені түсіне алмай қаласыз. Сол себептен кейде отырып жаңағындай жұма намазы да келесің кейде. Намазды оқисың, бірақ не істейсің? Әй, сол орамал тақпаса да бола ма деп әңгіме айтып отыруың мүмкін де сен, көрдіңіз ба? Потому что сенде ілім жоқ сенде. Оның негізгі астарын түсініп тұрған жоқсың сен. А бірақ сен өзің не істейсің? Өзің мұсылман деп есептейсің. Бірақ сен Алланың бұйрығына қарсы шығып отқандығын сен білмейсің де сен. Көрдіңіз ба? Ілімнің қандай осы жердегі пайдасын көріп тұрсыз ғой. Демек, ардақты ағайын, тақуа болсаң, Құдайдан қорықсаң, Құдай Тағала сенің дүние ақыретіңді абат қылып қояды болды. Осы нәрсеге сену керек та. Міне, ең ірі жетістік, ең үлкен жетістік, ең зор табыс осы деп отыр. Юнус сүресінің 62-64 аят. Үйге барғасын қараңыздар сіздер де. Зәлика хуал фаузул азим. Фауз деген жетістік деген сөз. Азим деген сөз ұлы жетістік қой қараңыз. Ең үлкен ұлы жетістік осы деп отыр. Сенің атақты болуың, пәленбай, түгенбай, мансапқа ие болуың, білмеймін, неше түрлі жаңа Оксфорд па басқа ма оқып келуің, немесе миллиардтаған ақшаның болуы, түріңнің әдемі болуы, білмеймін, қымбат сәйгүлік аттарың болуы, ертең онымен сен не істей алмайсың, мақтана алмайсың. Алла онымен сені бағаламайды. Яғни ең үлкен табыс ол емес, ол материалды табысың, ол сен өзің үшін керек. Бірақ Құдайдың құзырындағы ең үлкен табысы осы мінекей. Иман келтіру, сол иманға сай тақуа болу болды мінекей. Ешкімді алдама, өтірік айтпа.
біреуге жала жаппа, біреудің ала жібін аттама, біреуді уәде бердің, уәдеңде тұр, өтірік айтпа, жалған сөйлеме, жәрдем бер біреуге, мейіріммен қара жан жағыңа. Уақытыңды намазыңды оқы, уақытыңды оразаңды ұста, ақшаң болса, байлық болса, қажылық парызыңды орында, зекетіңді үзбей беріп отыр жыл сайын, өз жылына бір ақ рет берілді, екі жарым ақ пайыз, үзбей беріп отыр оны. Өсектен сақ бол, ғайбаттан сақ бол, біреудің сыртынан жала жаппа, болды мінекей. Негізінде қарап отырсаңыз ардақты ағайын, тақуа болу, иә, оңай емес дейміз ғой, бірақ қиын да емес негізі, қиын да емес. Қолдан келеді барлығы. Қолдан келмейтін болса Алла Тағала бізге бұйырмас еді ғой. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сахих Бухариде, сахих Муслимде келген хадисте, егер Алла Тағала бір құлын жақсы көрсе дейді, Жәбірейіл періштеге былай деп айтады дейді. Расында Алла Тағала пәлен деген құлды жақсы көрді. Сен де оны жақсы көр. Сонда ол құлды Жәбірейіл періштеге жақсы көреді. Сосын аспан әхіліне, періштелерге былай деп жар салады дейді да. Алла пәлен құлды жақсы көрді. Сендер де сол адамды жақсы көріңдер. Сөйтіп аспан әхілі ол пендені жақсы көреді. Содан кейін жер бетінде оған деген сүйіспеншілік жүректерде орнығатын болады деген екен де қараңыз. Субханалла. Демек бұны былай математикалық тұр есептеп, білмеймін, бір жаңа винокльмен немесе немен қарай алмайсың бұны. Бұны жүрекпен сезесің, бұл жүрекпен сезесің. Құдайдың саған мейірімнің келіп атқанын, иә, жәрдемнің келіп атқанын сен жүрекпен сезесің. Өмірде соны көресің көзіңмен. Кәдімгідей жүрегің тырыш болса сенің, таңертең оянған кезде әлхамдулилля жүрегің тоқ болса иманға, міне, сол кезде сен бұны не істей аласың, сезе аласың да, ардақты ағайын. Енді бұл әулие кісілердің бірнеше сипатын айтайықшы. Біз енді біразын айтып бастадық негізінде. Мысалға, бұл өмірге қонақ екенін әр кезде есте ұстайды дейді, ғалымдарымыз айтып жатыр. Әулие кісілер кімдер олар деген кезде, жаңа негіз сипатын айттық Құран-ы Кәрімдегі. Енді ғалымдарымыз айтып жатыр осы жерде. Яғни олар не болады? Мына дүниені мәңгі деп ойламайды. Мына дүние уақытша екендігін әр кезін істеп отырады олар дейді, ойлап отырады да. Бұл дүние жалған, бұл дүние өткінші, қамшының сабындай ұшып өткен құспен тең, қазір өтіп кетеді. Яғни көбінесін істейді, ақыретті көп ойлайды деп отыр ғой, дұрыс па? Ардақты ағайын, әулие кісілердің ең үлкен сипаттарының біріне ғалымдарымыз айтады. Өзгеге ренжімеу дейді. Өзгеге ренжімеу. Және не істемеу, біреуді ренжітпеу дейді, қараңыз. Ең үлкен қасиеттердің бірі осы. Сен өзгеге ренжімеуің керек, өкпелемеуің керек. Және екінші не істеуің керек, біреуді ренжітпеуің керек. Былай қарасаң, бір опаң есеқ негізі, опаң нәрсе емес. Бұл өте нәзік мәселе де, қараңыз. Ең үлкен әулие құлдардың несі сипаттарының бірі осы екен. Ешкімді ренжітпейсің. Балаңды, әйеліңді, ата-анаңды тең бөле, жамағат, досың, көршің, ешкімді ренжітпейсің. Және біреуге де ренжімейсің. Я бұл не деген сөз? Кешірімді боласың деген сөз ғой. Мейірімді боласың. Кешірім мән бермейсің. Жарайды, кешірдім Алла. Аман бол. Әйтеуір тырыш бол, сені аман болшы, әйтеуір болды. Дұға жасап қой, бітті болды. Неге десең бар ғой? Осыдан проблема осыдан басталады ғой. Адамның іште кек сақтай берсең, ренжи берсең, болмашы нәрсе басқатыра берсең бар ғой, сенің иманың әлсірейді кәдімгідей. Көрдіңіз ба? Сіз өткен дүниелік мәселемен көп айналысып кеттің да, көрдіңіз ба? Дәл сол сияқты жаңа біреуді ренжітпеу де сол сияқты. Біреуді ренжітпеу. Яғни, кейде біз ойлаймыз, ода тұрған не бар дейміз да, кейде қатты айтып жібереміз, ойланбай сөйлеп қоямыз мысалға. Бірақ оның ренжіп қалғандығын сен байқамай қаласың да. Сондықтан қандай да бір енді кейде болады, пенде боламыз ғой енді, бір қатты айтып жібересің, байқауыста бір сөйлеп қоясың. Дереу барып не істеу керек? Әулие құлдардың сипаты сол. Дереу барып кешірім сұрау керек бар. Кешір бауырым. Бағана кішкене ашуланып қойдым, сол себептен саған осындай сөз айтып қойдым. Кешір деп кешірім сұрау керек та, болды, бітті. Мінекей нағыз тақуа құлдардың несі, сипаты осы, ардақты ағайын.